Сәлем, тез дайындалатын дәмді бәліш дайындаймыз. Керекті ингредиенттер видеода көрсетілген. Ең алдымен алманы жақсылап жуып, тазартып аламыз. Оны турап, кейіннен оған лимон сығындысын сығамыз. Мускатный орех саламыз. Ванильді қант қосамыз. Сгущенка саламыз. Кукурузды крахмал саламыз. Салмамыз дайын. Пергамент қағазына қамырымызды жаямыз. Жұқа қылып, кейін салмамызды саламыз. Қамырымыздың екі жанын кесіп, видеодағыдай өреміз. «180 градус қызып тұрған пеште 15-20 минут пісіреміз. Оған дейін құймағын дайындаймыз. Жұмыртқаға сгущенка салып, жақсылап араластырамыз. Құймағымыз дайын. Піскеннен кейін жартылай құймағымызды құйып, қайтадан қызып тұрған пешке саламыз. Бәлішіміз дайын, ас болсын.